Батыс Қазақстан облысында тасқынның беті қайтар емес. Құтқарушылар ауыл аймақты аман алып қалам деп, ағын сумен арпалысып жүр. Алайда осындай қысылтаяң уақытта Қазталов ауданы Жалпақтал ауылының тұрғыны құтқарушыға қастандық жасаған. 31 жастағы ер адам өзен жағасын биіктетіп жатқан төтенше жағдай қызметкерлеріне масан күйде келіп, арғы бетке қайықпен өткізуді сұрайды. Ойындағысы орындалмаған соң ол 26 жастағы құтқарушының кеудесіне екі рет пышақ сұққан. Қазір Жалпақтал өрт сөндіру бөлімінің 26 жастағы бөлімше командирі аудандық ауруханада ем алуда. Жағдайы орташа тұрақты, дейді дәрігерлер. Судың арғы бетіне өтуге рұқсат сұрайды. Бірақ осындай жұмыстар жүріп жатқаннан кейін судың көтерілуіне байланысты төтенше жағдай қызметкері ол кісіге рұқсат бермейді. Сол кезде екеуінің арасында сөзбен сөз шиеленісіп, сол ауылдың тұрғыны пышақпен біздің қызметкерге қол жұмсайды. Осы факт бойынша сотқа дейінгі тергеу басталды. Қазіргі уақытта құқық бұзушы ұсталып, уақытша ұстау изоляторына қамалды.